Құран міне осы, ағайындар. Мен алдында уағыздарымда айтып бергенмін бұны. Бір адамдар келіп, маған әкеме хатым Құран оқып беремін. Мен сізге бірінші хатым Құранның мағынасын түсіндіріп берейін деп бұл кісіге, бұл хатым Құран оразада болады. Оразада бір қари келіп, Құранның басынан ақырына шейін оқиды. Бір парадан, немесе 3 парадан, немесе 10 парадан, міне осының сауабын сіз ата-анаңызға бағыштасаңыз болады деп айтып тұрсам, жаңағы адам дейді. Болмайды. Маған өзің хатым қылып бер. Бопты онда, оның ақысын білесіз бе? Қанша? 70 мың. Жаңағының көзі фарынан шығып кетіп жатыр. Қиын да бұл ше. Бір 3 параны оқу үшін, жақсылап оқу үшін бір күнде 3 сағат, 4 сағат отыру керек. 3 сағат, 4 сағат отыру керек. Күніне 3 парадан оқитын болсаңыз, 10 күнде оқып бітіресіз. 10 күнде. 10 күнде сіз 4 сағаттан жоғалтасыз. Неше сағат жоғалтасыз? Ана бір ешекке ұқсап аңырайтын артист әкелесің, неше мың долларға әкелесің? Одан сауап емес, одан күнә, күнәнің үстіне күнә. Кеше анау кімді айтып жатыр? Қазір бізде анау Қайрат Нұртас деген бар ма? 10 мың долларға келер екен, 10 мың доллар. 10 мыңсыз шықпайды дейді. А біздің молдаларға 2 мың, 3 мың беріп қойса, сонан хатым қылса, о молда да қатырады да оны. 3 рет құл Аллаху ат оқып қояды, хатым қылдым, амин. Бірін-бірін алдап жатыр да, бірін-бірін. Көріп отырсыз? Бұл күлетін нәрсе ме, бұл жылайтын нәрсе бұл. Шынымен хатым міне алдыңда тірі оқып жатыр да, тірі оқып жатыр да, алдыңда тірі оқып жатыр. Сен арқасында тұрсың да оның. Қараң, бейшара аналарымыз 9 ай көтерді. Бейшара қандай қиыншылықтар істеді да. Міне бір ай ораза тұтамыз деп тұр, бәріміз әбеттен кейін ұйықтап жатырмыз. 7-8-ге шейін ұйықтап жатырмыз. Өліп бара жатырмыз, жұмыс істемейміз. Жұмыс істесе оразамын деп жатырмыз да, мысалы, бейшара аналарымыз 9 ай қалай көтеріп жүрді біз. Ол оразада тұтты, ол намаз да оқыды, ол кетпен де шапты, ол нан да жапты, ол ауқат та істеді. Бейшара енді соған 3 сағат тұруға неужели ол лайық емес? Лайық емес олар. Қараңыз. Әкеміз анамен ұрысты, мынамен ұрысты, ішпеді, жемеді. Осы балам студент қой деп тұрып, саған ақшасын жіберіп отырды. Бейшара енді қабірде жатыр. Айдалада жатыр. Бір рет басына баруға шаман келмейді. Хатым Құранда 3 сағат тұрып, сол әкеңнің дүниеде істеген күнәсіне истиғфар тілесең, лайық емес пе ол? Мен айтамын. Кейбір жігіттер қапа болатын шығар. Бірақ жігіттер қапа болмаңдар. Саған керек емес әке, маған бір тиынға керек емес. Мен өзім әкеме хатым қылам. Шешеме хатым қылам. Бір оразада мен 4 рет хатым қылам. Менің әйелім 2 рет хатым қылады. Менің әйелім 2 рет хатым, Құранды басына ақырына шейін оқып шығады. Үйде жұмыс тірлігіні мен істеп тұрып. Неге әкем маған керек? Ол мені баққан. Ал 70 мың теңге бір Құдайдан қорқып оқып беремін. Оны қабыл қылады ма, қылмайды, Құдай өзі біледі. Бірақ сенің 70 мың теңгең менің ақым ол. Не молдалар Құран сатады ма дейді. Сатады, саған ұқсаған сату керек. А болмаса сен де оқы, көр емессің, соқыр емессің, мылқау емессің, сөйлесе дырылдап сөйлейсің, өлең айт десе шырқайсың. А Құран оқитын кезде миың істемей қалады. Оқы өзің. Бірақ ақиқат деген нәрсе ащы болады. Ақиқат ащы болады. Қане енді Табарак сүресін әрдайым оқып тұрсақ, әр өзімізге пайда. Кімде кім Табаракты оқитын болса, Табаракты әр күні оқып жүріп, ол адам өліп кететін болса, ол адам қабір азабын көрмейді деді. Қараң, қабір азабын көрмейді Табарак сүресін жаттап оқып жүрген адамға бар ғой. Сосын иншалла Алла субхана тағала мынау Рамазан айында тұтқан оразаларымызды Алла қабыл қылсын. Аллах баршаңыздың өмірлеріңіз ұзақ, дендеріңізді сау болсын. Енді иншалла мынау хатымызды бітіріп қояйық. Бәріңізге иншалла осы хатым Құранның сауабы жұғысты болсын. Өздеріңізден де әлі кәрі емессіздер. Міне, мен Малайзияның жігітін айтып бердім. Ол сол жігіт 28 жасында Құранды бастап, міне, 5 жылда қари болған. Неге біздің қазақтың жігіттері қари болмайды? Дұрыс па? Иншалла, балдарыңыздан қарилар, мұраттап қарилар шығған, Аллах нәсіп етсін. Ата анаңызға сіз мейірбан болыңыз. Сіздің балаңыз сізге мейірбан болады. Сіз үйдегі ана пахан демең, байлаулы итіңізге ұқсап. Ол пахан сахан дейтіндер байлаулы итін айтады ол. Бірақ біз үйіндегі әкесі қадірсіз болған, абыройсыз болған әкесін ана шал, ана кемпір деп тұрып, оларды қорлайды. Өйтіп қорлауға да ешкімнің ақысы жоқ. Әкешім, анашым. Қараң, мына өзбектер қыблагахым дейді. Қараң, қыблагахым дейді. Қараңыз да. Сол үшін бұл өзіміздің ата аналарымызға, тірі ата аналарымызға да көптен көп жақсылық қылайық. Олардың ақысына көп дұға қылайық. Мен қазіргі бұл мәселелердің барлығını айтып кетіп жатқаным, сіздер көздеріңіз ашылсын, ойланыңыз. Жан бар жерде қаза бар, өліктеріңізді ойынға айналдырып жібермеңіз.